Қайырлы күн, эфирде Есіл ақпарат жаңалықтар қызметі, студияда Аяулым Жолмұханова. Қызылжар ауданында 29 адамда КВИ анықталды, Жамбыл ауданында 23, Мағжан Жұмабаев ауданында 20 адамда, ал қалған аудандарда көрсеткіш 20-дан төмен. Петропавл қаласында ауырғандар саны артып отыр. Мұнда өткен 24 сағатта 90 адам қауіпті індетке шалдыққан. Жалпы індет басталғалы 41507 вирус жұқтырды. Жазылып шыққандар саны 38450 адамды құрайды. Жұқпалы аурулар ауруханасы 33%-ға жүктелген, мұнда 468 адам емделіп жатыр. Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университеті білім және ғылым министрлігі мен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бірлесіп жүргізген білім беру бағдарламаларының рейтингісінде үздіктер қатарынан көрінді. Аталмыш рейтинг 19 критерий бойынша жүргізілді. Тексеру барысында түлектердің жұмысқа орналасуы мен орташа жалақысы, оқытушылар құрамының біліктілігі және білім беру бағдарламаларының өзектілігі сынды жайттарға баса мән берілді. Зерттеу деректері бойынша елде жұмыс берушілер үшін университеттердің білім беру бағдарламаларының сапасы мен өзектілігі едәуір артып, қанағаттанарлық деңгейге жеткені байқалады. Жалпы рейтинг кадрларды даярлауда жұмыс берушінің мүдделерін ескеруге, жастар арасындағы жұмыссыздықты азайтуға, көмектесуге және қазіргі заманғы жағдайда құзыретті жаңа форматтағы қызметкерлерді дайындауға арналған. Қозыбаев университеті 2021 жылы түлектердің жұмысқа орналасуы 85%-ды құрады. Орташа республикалық көрсеткіштен жоғарғы көрсеткіш. Олардың орташа медианалық жалақысы 119953 теңгені құрайды. Сонымен қатар ауыл шаруашылығы және биоресурстар бағыты бойынша Қазақстан университеттерінің арасында көшбасшылардың біріне айналды. В настоящее время, в 2021 году, по результатам... 2021 жылы республикалық жоғары оқу орындар арасында біздің жеті білім бағдарламасы жүлделі орынға ие болды. Атап айтқанда, бірінші орында агрономия, мал шаруашылық өнімдерін өндіру технологиясы, орыс тілі мен әдебиеті мамандықтары жеңді. Ал екінші орында мәдени тынығу жұмысы, шет тілі, екі шет тілі бағдарламалары иеленді. Үшінші орында құқықтану білім беру бағдарламасына ие болды. Өткен аптада Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығы Айдын Қабдулдинов 6 аудандық полиция бөлімінің жұмысымен танысты. Жұмыс сапары барысында жеке құраммен кездесулер өткізілді, полиция бөлімдерінің материалдық-техникалық базасы тексерілді. Елдегі соңғы оқиғалар аясында қызметкерлердің міндеттерді орындауға дайындығы тексерілді. Толығырақ облыстық полиция ведомствосының баспасөз қызметінің материалында. Сейчас наша задача активизировать общественность, чтобы не было эльзинически настроенных людей, чтобы каждый вносил свою лепту, вот. Мамлют Жамбыл Тайынша Ақжар Уәлиханов және Қызылжар. Осы аудандардың әкімшілік орталықтарында облыстық полиция басшысы әкімдермен және активтермен кездесті. Тәртіп пен заңдылықты қатаң сақтау, халықтың сұраныстарына жауап беру жұмыстың сервистік үлгісі. Бұл президент пен ішкі істер министрлігі қойған міндеттер мен басты басымдықтар болып табылады. Айдын Қабдулдинов кездесулерге қатысқан ардагерлер кеңесі төрағаларының рөлін ерекше атап өтті. Оларға еңбегі үшін алғыс айтты. Бүгінгі жиынға біздің ардагерлер де қатысып отыр. Аға буын жас қызметкерлермен өз тәжірибесімен бөліскені өте жақсы. Сондықтан осы мүмкіндікті пайдалана отырып, Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаменті ардагерлер кеңесінің төрағасы атынан барлық ардагерлерге алғысымды білдіргім келеді. Бас полицеймен аудандарда азаматтарды жеке қабылдауда өтті. Қоғамдық кеңестердің жұмысы, жол қозғалысы қауіпсіздігі, қаруды тіркеу, көші-қон жұмысқа орналастыру, 6 ауданда 10-нан астам адамның өтініш сұрағы қаралды. Алғыс айтып келгендер де болды. Қазір біздің міндетіміз қоғамды елдің қалыптасуына әр адам өз үлесін қосу керек, өз міндеттерін білуі шарт. Барлық мәселелер назардан тыс қалмай бақылауға алынды. Осындай көшпелі кездесулері өңірдің өзге де аудандарында, сондай-ақ қалалық полиция базасында да өткізілетін болады. Аяулым Жолмұқанова полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Осы уақытқа келіп түскен жаңалықтар еті осындай. Мен өздеріңізбен кешкі жаңалықтарда қайта жүздесетін боламын.